Папа, қалай, футбол көріп жатсыз ба? Жалпы футбол қалай, ұнап жатыр ма биылғы әлем чемпионаты? Хуйня ғой мына ойын, көріп жатырмын ойынды. Е, анау Мессиің ойын бәрін сатып алған, Роналдоны әдейі ұшырып жіберген. Анау доп Месси тепкен кезде чип бар дейді қазір доптарда. Гол қылып жіберіп жатыр, әдейі істеп жатыр дейді. Воротаны жылжытып жатыр дейді ғой. До того мына поля бүйтіп жылжып жатыр. Ой, сенбеймін мен қазір, футбол деген хуйня болып кеткен. Қой, неге, папа, қызық емес пе? Күшті болып жатыр ғой. Аргентина, бұйырса, Франция ойнайды, сосын Англия ойнайды, Испания, мә, мощный ғой, папа, күшті емес пе? Сен кімге болеть етіп отырсың? Францияға ма? Жоқ, Аргентина, Мессиге. Е, жетіскен екенсің, шешең саған қай атаңды көрдің сен, е? Мессиге болеть еткен, е? Ей, Роналдода ойнамай ма? Анау көрдің ба, Инфантиноның баласы сатып алған анау фифаның бәрін. Анау ақша беріп отыр, мен білем бұлардың бәрін. Арам ғой, коррупция ғой бәрі. Анау аяғынан келіп тебеді, красный бермейді. Месси бірақ жақсы ойнайды, иә, папа, иә, сонда да. Үйден кетші бар, вообще келме үйге. Мен балам емеспін, түсіндің ба? Ишак тупой. Месси дейді ғой маған. Роналду.